Лай-лай менің айналып қорсам Пайдан ғана немесе пайдан шығарман мен тайпам. Қап-қара уайым ағаңның миын жеп салық жатайын ағаңның өзі жеп жүрген сол арасында екі. Ассалаумағалейкум, армысыздар, құрметті STV Channel әмбебапты YouTube арнасының тұрақты көрермендері. Біз әдеттегіше еліміздің Астана Нұр-Сұлтан қаласында видео түсіруге келіп отырмыз. Алдарыңызда Hyundai автокөлік сату орталығы. Сіздердің сұраныстарыңыз бойынша Hyundai автокөлік орталығының ішіндегі жаңа автокөліктерді түсіреміз. Одан кейін Hyundai автокөлік салонының алаңында тұрған трейдин бағдарламасы бойынша тұрған көліктерді де қатарынан түсіріп кететін боламыз. Видео екіге бөлінеді. Назарларыңыз бізде болсын. Біз видео түсіруімізді бастаймыз, ағайындар. Салондағы бағалар қанша, бірге көретін боламыз. Лай-лай менің айналып қорсам. Hyundai автокөлігі, Hyundai Creta автокөлігі міне. Алдарыңызда тұрған қара түсті Hyundai Creta автокөлігі, жаңа көлік, мінілмеген. Өздеріңіз көргендей, көрінісі өте адамға тартымды көлік. Мінекей мінездемесін, бағасын жазып қалдырған. 9 миллион 590 мың теңгеге бағаланып тұр. Комплектациялары мінекей динамик дейді, 2022 жылы шығарылған. Жүрілмеген көлік, 2 дейді қозғалтқыш күші. Доңғалақтары шинасын жазылған. Өздеріңіз көрсеңіздер болады, ағайындар. Мінекей түсі қара. Салонын көруге болады, ағайындар. Автомат берілісі болады. Жаңа көлік. Келесі көлік Elantra автокөлігі. 9 миллион 90 мың теңгеге бағаланып тұр. Түсі қара. Әртүрлі түске тапсырыс берсеңіздер болады. 9 миллион 90 мың теңге. Міне мінездемесі 2 дейді қозғалтқыш күші. 47 литр бак көрсеткішін 4 доңғалағы да тартылады. 1,6 кешіресті, беріліс қорабы 1,6 дейді. Донс мотор. 5 жыл кепілдік береді екен мына бір көлікке. 9 миллион 90 мың теңге. Келесі Sonata көлігін түсіріп кетейік. Мінекей Hyundai Sonata автокөлігі. 2022 дейді. 5 жылға бұл да кепілдігімен береді. Қозғалтқыш күші 2,5. Бағасы 15 миллион 790 мың теңге бағаланып тұр. Әртүрлі комплектациядағы көліктер. Мінекей салон. Салоны керемет. Әртүрлі қосымшаларына қарай бағалар да өсе береді. Қазір біз видео барысында Hyundai Центр автокөлік орталығының нөмірін қалдыратын боламыз видеоның астында. Менеджерлерінің сол нөмірге хабарласып, өздеріңіздің көкейде жүрген сұрақтарыңызды көлікке байланысты қоюға болады, ағайындар. Міне новый Tucson автокөлігі. Көрінісі керемет. Түсі ақ. Бұның да мінездемесін көріп кетейік. Мінездемесі 12 миллион 90 мың теңгеге бағаланып тұр. 2 рет қозғалтқыш күші, 5 жыл кепілдігімен 54 литр бак көрсеткіші, 4 дөңгелегі де тартады дейді. 12 миллион 90 мың теңге. Келесі көлік трейдин бағдарламасы бойынша ұсынылған көлік. 2021 жылғы Hyundai Creta автокөлігі. Мінекей. Қозғалтқыш күші 2 екен, беріс қорабы автомат. Мінекей, мультируль, барлық комплектациясы ішінде. Қозғалтқыш күші 2 деп жаңа айттым, беріс қорабы автомат. Мінездемесіне көз жүгіртейік. 9300 километр шақырым жүрілген. Қозғалтқыш күші 2 автомат, бағасы 11 миллион 800 мың теңге. Келесі жаңа көлік жүрілген дейді. Hyundai Creta автокөлігі 3700 шақырым жүрілген. Түсі қара, 1.6 қозғалтқыш күші. 12 миллион 500 мың теңге бағаланып тұр. Дегенмен жағдайы жақсы, жаңа көліктердің қатарында десек те болады, көп жүрілмеген. Мінекей салоны. Иә, көрермендер, бұл түсіргеніміз Hyundai автокөлік сату орталығының жаңа көліктері. Салонның ішін түсіріп кеттік. Келесі видеомызды салонның сыртындағы трейдинг бағдарламасы бойынша алынған, ұсынылған көліктерді назарларыңызға ұсынамыз, ағайындар. Бізбен бірге қоштаспаңыздар. Біз сіздермен бірге әрқашанда жақсы видеолармен жолыққанша күн жақсы деп айтамыз. Әрқашанда еліміз аман, халқымыз тыныш болсын, ағайындар.